Еріншектің ертеңі бітпес. Мәдіхат Төрежанов. Анасы: «Қадиша, гүлге су құйшы», – деді. Қадиша: «Ертең құямын», – деді. «Қадиша, қуыршақтарыңды жинашы», – деді анасы. Қадиша: «Ертең жинаймын», – деді. Қадиша анасына: «Апа, тамақ ішемін, қарным ашты», – деді. Анасы: «Тамақты ертең істеймін», – деді. «Апа, теледидар қосшы, кино көремін», – деді Қадиша. «Теледидарды ертең қосамын, киноны ертең көресің», – деді анасы. «Апа, ертең, ертең дейсіз, бүгін тамақ ішпеймін бе, кино көрмеймін бе?» – деп Қадиша жылады. «Неге жылайсың? Сен гүлге суды ертең құясың, қуыршақтарыңды ертең жинайсың. Мен де сенен үйрендім. Ендеше жұмысты ертеңге қалдырма», – деді анасы. Қадиша ойланды.